Жолаушылар тасымалдау қызметінде монополия пайда болуы мүмкін. Осылай деген кәсіпкерлер салаға өзін-өзі реттеу жүйесін енгізуге қатысты заң жобасының жан-жақты пысықталмағанын алға тартты. Айтуларынша, бәсекелестік жойылып, қызмет бағасы шарықтап кетуі ықтимал. Атамекен ұлттық кәсіпкерлік палатасында өткен дөңгелек үстелде түрлі ұсыныс пікірлер айтылды. Еске сала кетейік, мәжіліс жолаушыларды автомобильмен тасымалдау саласындағы кейбір мемлекеттік функцияларды өзін-өзі реттеуге беру туралы заң жобасы бірінші оқылымда мақұлдады. Сұрауға бүкіл агрегаторлар бәрі қосылса, онда үлкен қауіп бар, монополия болып кетеді. Монополия болғанда бір ішіндегі кереметі бәрін сатып алу мүмкін. Ол сатып алса, онда бағанды өзі қояды, адамды алам ба, алмайым ба, кімді берем, кімге бермейм деген бәрі өзінен шешіледі. Ол сонда қауіп болады, сонда жүргізудің бағасы да өседі, бәр жерін бағасы өседі, комиссия да өседі, онда ешкімге жақсы болмайды одан. Ақпараттық диспетчерлік қызмет көрсететін кәсіпкерлік субъектілері және автовокзал автостанцияларының қызметін көрсететін субъектілердің осы заң жобасына қатысты өзінің ұстанымдары бар. Яғни келіспеушіліктер болса, осы келіспеушіліктердің қандай шешімі, қандай жолдармен жүргізуге болатынын біз енді осы мәмілені шешу мүмкіндігін қарастырып жатырмыз.